Сәлем, достар! Балалардың бәрі шармен ойнағанды жақсы көреді. Оның ішінде өзің де барсың. Өйткені түрлі түсті шарлар адамдарға эмоция сыйлайды. Қазір осы шарлармен эксперимент жасап көрейік. Кеттік! Қабы тегенай ұшып кетті. Енді ол жарылмайынша түсбейді. Шарды инемен теспесеңіз де өздігінен жарылып кетуі мүмкін. Неге деп ойлайсыңдар? Қысым әсер еткеннен шардың ішіндегі ауа сырттағы резинкеден күштірек болып келеді. Сондықтан да әрбір ұшып кеткен шарымыз тартылыс күшімен қайтадан оралады. О, менің қалтамда тағы да шарлар бар екен ғой. Көп шар олайын деп басым айналып кетті. Неге екен білесіңдер ма? Өйткені біз шар олайын кезде ағзамызға көп оттегі барады. Пайдалы элемент болғанмен шамадан тыс жұтсақ, оның да зияны бар. Өзіміз үрлеген шардан гелий толтырылған шардың айырмашылығы қандай? Гелий ауадан да жеңіл. Үйде жіберіп алсақ, төбеге барып жабысып қалады. Қазір сендерге қызық эксперимент жасап көрсетемін. Шарымызды жартылай үрлеп аламыз. Сосын екі жағына, қалың жақтарына күнбағыс майын немесе сұйық сабын жағамыз. Сосын осындай жіңішке сым темір аламыз да жаққан жерімізге кіргіземіз. Біздің шарымыз жарылмады. Эксперимент қызық болса, үйіңде қайталап көр. Бұның құпиясын ашайын. Шарымызды жартылай ғана үрлеп, екі жағынан май немесе сұйық сабын жақсақ, жарылу ықтималдылығы азаяды. Ал сымымызды алсақ, шар көлемін өзгертпейді. Достар, жаңа ғана балалар маған шар үрлеп көмектесті. Шарларым көбейді. Енді сендермен бірге осы шарларды санайықшы. Дайынсыңдар ма? Көктен қанша бар? 1, 2, 3, 4. Мынаның түсі көк пе? Жоқ. 5, 6, 7, 8, 9. 9 көк түсті шарымыз бар екен. Енді қызыл шарларды санайық. Осының түсі қызыл ма? Қызыл қайсы? Жарайсыңдар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 қызыл түсті шарымыз бар екен. Ал енді сары түсті шардан қанша бар екен? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 сары түсті шарымыз бар екен. Енді жаңа қайсысын санадым мен? Қандай түсті шарларымыз қалды? Жасыл түстегі шарларымыз қалды. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Достар, маған шарларды жарған ұнайды. Енді бірге жарып көрейікші. Қайсы шардан бастаймыз? Қандай шар жарылды? Дұрыс, қызыл түсті шар жарылды. Балалар, шашқан жерлерінде жинап жүріңдер. Себебі табиғатты ластауға болмайды. Екеуі қалды. Дайынсыңдар ма? 1, 2, 3!
Балалар, гелийді жұтқан кезде даусымыз неге өзгереді? Себебі гелийдің тығыздығы төмен. Дыбыс толқындарын көмейден жылдам шығар жер. Жиілік өзгеріп, мультфильмдегідей сөйлей бастаймыз. Бүгінгі ойын ұнады деген ойдамын. Сау болыңдар, келесі кездескенше.